Көке, айдаңызшы, көке, айдаңызшы. Қойшы, жаңа айдап алдым. Ай, жүрейікші, көке, ертерек. Не қылып, тыныш па? Военкомат. Военкомат? Иә. Асықпа, асықпа. Жайшы. Мен де ұсталып қалдым. 50-ге дейін алып кете береді екен ғой бұлар. Менікі бірақ 40 күндік. Сен бір жыл не алып күліп отырсың. Қарындасым, мына картаны ашпай жатыр менің интернетім ше. Берші телефоныңды, сенің интернетіңмен көрейік. Так, мына отец и дочь дейді. Әкенің қамқорлығы жетпей жүр ме, қарындасым? Что? А, орыссың ба? А, болады саған. Е, Сәбит, төрт адам деген ғой сен маған, е, мынау бесеу болып кетті ғой. Төртеу еді ғой олар. Е, бесіншісін қазір босанып отыр ғой іште. Айт, бесіншісінің ақшасын төлесін. Аға, музыканы сәл басасыз ба? Болды, сәл тынық алайыншы деп едім. Дұрыс, дұрыс, тынық алып, асықпай. Кім екен, ей? Балам ғой. Екеуміз ақ қой машинада. Артқы баллон емес па? Тө, мынау не деген тапқырлық болды мынау? Фө, мынау. Інім, мен бір түсінгенім, мына заманда ескі машинамен таксовать етудің керегі жоқ екен ғой. Бүйтеді екенсің, Ақылбай дейтін автосалонға барасың, 5 первоначальный машина шығарып береді, жаңа машиналарға 5 жыл гарантия береді. 7-8 жылдан бері жұмыс істеп жүрген менеджерлер бар ғой, саған одобрение шығарып береді ғой. Қанша жерге бардым ғой, одобрение шығара алмады ғой. Осылар шығарып берді. Корейский машинаның түр түрі бар, трейдинг дейтін де бар екен. Ескі машинаңды алып келесің де, жаңа машина алып кетесің. Өте риза болдым. Риза болғаннан кейін реклама істеп тұрмын да осы жерде. Қарындасым, болмаса алдыңа алып отырасың сен? Ай, жоқ, осы жерде болады. Осы жаққа салып Иә, керек па? Балаң ғой деп отқаным ғой әйтеуір. Біраз мамалар алдын алып отырады негізі ше, мен көрген, байқаған. Е, айтпашы, маған саламаймыз, айтпашы. Жайшы. Балам бар ғой менің. Бармайсың. Қарындасым, ей, неғып жылап отырсың сен? Тесттен шыққан ғой жаңа. ҰБТ ма? Ей, ештеңе алмайды, өмірің алдыда. Қалай болды? Екі сызық болды ғой. Сондай тест пе еді? Ойбай, ойбай, күйеуің бар ма? Бар ғой. Ойбай. Е, қуаныш қой енді, ол қуаныш қой. Сол қуаныштың кесірі болып тұр ғой сол. Жоқ, қуаныштың көз жасы емес. Иә. Күйеуіңнің аты кім? Абзал. Ә, бір ұсталдың. Кәдімгі қуаныш ше? Міне, міне, міне. Көке, бір музыка тыңдайық та. Болды, інім, без проблем. Міне. Оны спиртпен сүртпедің бе? Ай, кеше ішкем. Қазір зыңдай қып. Музыка жоқ, магнитофон істемейді, не аласың оны? Е, көке, әйтеуір бала шағаның қамы деп күндіз түн таксовать етіп сізге қиналып. Ондай емес, ей. Жағдай жақсы, шүкір. Мен Бек Групп дейтін Қазақстандағы номер один таксопаркқа тіркеліп алғанмын ғой. Апта сайын 100 заказ істейсің, алтын сандық дейтін конкурсқа қатысасың. Екі адамға шетелге путевка береді. Төш. iPhone 17 береді. Е? Не ол? 500 мың береді ғой. Төш. Одан бөлек бар ғой. Ол адам өлтіре ма, не істейді? Ей, қырғын сыйлықтар ақшалай бере береді ғой. Е? Тіркеліп алсай сен. Кайф ана таксопарк. Көресің ғой өзің, кайфовать етесің. Аяқта папа ұйықтап жатыр. Тоқылдатып қашып кетеміз. Давай, давай, давай. Қумасаңдаршы. Папа демалсын да. Сен көрсе бірінші. Барсай сен. Мен де көрейін ба? Давай. Кімді іздедің? Не ғой? Wi-Fi қосайын деген ғой. Ей, Wi-Fi несі? Ей? Кеше ғана тариф бер деп ақша сұраған жоқсыңдар ма сендер? Ей, Гиг деп қақсап жүрмін ғой қашаннан бері. 3,5 теңге төлейсің, безлимит бүкіл абонементке бар ғой. Күшті ғой, иә. Сол тариф қостырып аласыз, Гиг Стритке жазып. Болды, онда мен кете берейін. Кете бергенде сен кетуіңе өзім көмектесемін қазір. Қой, ә? Жүрші. Ей, босай тезірек, әлі жүрсің ғой ыбылжып. Үй, бақыра бермеші, жай сөйлеші. Туалетке кіріп алайық қазір. Өлә, қандай туалет, сағат 1-ге жазып қойдым ғой ана шаштаразға. Тезірек баршы, сол жақта кіресің. Асықтырасың ғой. Бол тезірек. Бопты, иә. Жындық екен ғой. Қалай, інім, амансыңдар? Ассалаумағалейкум, кіріңіз. Туалетке кіріп шыға салайын. А, Е? болды, болды, кіре беріңіз. Рахмет. Ей, інім. Ей, ұят болады, қазір қоя тұр. Тірлігім бітіріп алайын, інім. Ей, інім. Опа. Тыныштық па, не болып қалды? Кешірші, інім. Кешір, інім. Уф, үйде екен ғой. О, шеш. Позор ай. Мына жуып алайын барып. Не болып қалды? Қара бет болды, інім. Кешір, кешір. Кел. Амау, ей. Ұсталыпсың ғой ақыры. Соншалық қылғындырған іс. Түсімде жылан көрдім сол. Қалайша қорықпай қалдың, әшейінде шошып оянушы едің ғой. Сен барда неден қорқамын мен? Саған сенімділік берем ба мен? Ойбай, иә. Шөлдеп кеттім. Шай қойшы. Шай ішейік. Шайға. Дайын ба шайың? Та-дам! Бір жаңалық қылдың ғой. Ма, не бұл? Мынау мұздай деген лимонад, күшті дәмі, краска қосылмайды. Жаздың ыстығында шөлің қанып қалады, күшті болады. Ішші. Күшті, иә? Жақсы екен. Шай ішпейміз, иә? Мим, шайың дайын ба? Кеңс. Құдайға шүкір. Ұнады ма? Күшті екен мынау. Мұздай арнайлап осындай шөлі қанбайтындарға шығарған ғой осыны. По-любому шай ғой. Шай ішкім келіп отыр мен. Уайымдамаңдар. Жылан шаққан жағдайда ешқандай асықпаймыз. Шаққан жерді, міне, осы жерден шақты, қан жүріп кетпес үшін мына жақтан нықтап ұстап аламыз. Сол кезде қан. Скорый! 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 Ассалаумағалейкум. Алло. Брат, қалайсың? Ой. This log in one chop. Let's see it, buddy. Не.